Гавайи аралдарынан бастап, Тайландқа дейінгі аралықтағы әуежайларда мыңдаған адам сапарға аттана алмай отыр. Бүгін түскен мәліметке қарағанда, терминалдардағы жолаушылардың саны 4000-ға жеткен. Олардың басым бөлігі Гавайи, Гонолулу және Пхукет әуе порттарында. Бұған басты себеп Air Australia компаниясының банкротқа ұшырауы. Кәсіпорын қаржы тапшылығына байланысты барлық рейстерді доғарған. Дегенмен алдын ала билет алып қойғандарға өтемақы төленеді, дейді австралиялық компания өкілдері.